Ал Ақтаудағы 128 көпқабатты үйде жеделсаты жұмыс істемейді. Мәселен, бірінші шағын ауданда 9 қабатты 9 үй бар. Әрқайсысы бір жеделсатымен қамтылған. Өкінішке қарай барлығы да іске жарамсыз. Тұрғындардың өз пәтеріне жаяу көтеріліп түсіп жүргеніне бірнеше жыл болды. Жалпы бұл мәселені маңғыстаулық тілшілеріміз былтырда көтерген еді. Өзекті сауалды қайта қозғап жауапты мамандармен тілдесіп қайтқан тілшіміз Талғат Исламұлын тыңдайық. Шахта лифта, но уже лет 10 не работает. Александр Убекин қаланың төменгі бөлігіндегі шағын ауданда тұрады. 9 қабатты баспана 2 жеделсатымен қамтылған. Соңғы жылдары орнатылған жеделсатымен жүру үшін арнайы карта алу керек. Өткен аптада ол да сатылымда болмай қалып, қала шарлап іздеп кеттік. Ал екіншісінің бұзылып тұрғанына 10 жылға жуықтады. Тек есігінің сыртына жарнама жасыруға ғана жарап тұр дейді ол. Используют как доску объявления. Жеделсатының есігі хабарландыру ілінетін тақтаға айналып барады. Бір үйде 2 жеделсатының болғаны дұрыс қой. Адамдар кезек күтіп тұрмайды. Балалар арбасымен мына кабинаға кірсеңіз, үшіншіге орын жоқ. Жеделсатыны қолдану үшін берілетін карталардың аратұра сатылымда болмай қалатыны рас. Оларды тек 4-ші және 16-ші шағын аудандағы кассаларға барып сатып алуға болады. Тағы бір мәселе, тұрғындары қолданыстағы жеделсатылардың тазалығы алаңдатады. Әсіресе жақын маңда көңіл көтеру орны болса, көп қабатты үй подъездерінен қыса жазы жағымсыз иіс шығып тұрады. По какому назначению используют это в качестве туалета? Мына жеделсаты көптен бері бұзылып тұр. Осыдан болар әжетхана ретінде ғана қолданысқа жарап тұрғаны. Үйіміздің қасында мейрамхана бар. Одан шыққандар осында келіп дәрет сындырады. Жағымсыз иіс шығатын болғасын өз бетімізбен тазалауға тура келеді. Көршілеріміз де осы жағдайдан әбден мезі болды. Қала аумағында бас аяғы 516 жеделсаты бар. Оларға техникалық қызмет көрсетуші мемлекеттік мекеме 2012 жылы жабылып қалды. Қазіргі уақытта 300-ге жақын жеделсатының жай-күйіне бір жеке серіктестік қалғандарына басқа компаниялар жауапты. Біз барған серіктестік өкілдері былтыр 40-қа тарта көп қабатты үйдегі қос жеделсаты жаңасына ауыстырылғанын мәлімдеді. Қызмет көрсетіп жүрген лифтілеріміз Ақтау қаласының ЖКХ бөлімінің балансында тұрған лифтілер. Оларда 388 лифті болса, олардың 260-ы қазіргі таңда жұмыс жасап тұр. 128-і мерзімі біткен ауыстыруды талап ететін лифтілер. 36 үйде 2 лифтіден жасап тұр деп айтуға болады. Бұрынғы лифтілердің карточкаларының біздің мекемеге келіп кассаден толықтырып алып кететін болса, қазіргі соңғы лифтілер ол контактсыз электрондық карточкалар. Былтыр жазда 20 көпқабатты үйдің жеделсатысын жаңалауға қала қазынасынан 160 миллион теңге жұмсалған еді. Жыл соңына дейін қосымша 128 миллион қаржы қаралып, тағы 16 үйге соңғы үлгідегі жеделсаты қойылды. Өкінішке қарай биыл бұл салада атқарылған қандай да бір жұмыс байқалмады. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Ақтау, хабар 24.